Баршаңызға сәлем достар! Сіздермен бірге Майра Сауытбекқызы бүгінгі видеода қазіргі таңда хит болып жатқан әсіптерді дайындайтын боламыз. Бұл қазақтың ұлттық тағамы өте керемет дәмді болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең бірінші бізге керекті заттар, ең бастысы сиырдың жүрегі. Осындай майда тор көзден өткізіңіздер міндетті түрде ет тартқыштың көмегімен. Және де бұл жерде құйрық араласып кеткен, неке сиыр қойдың құйрығын осылай тоже мясорубкадан ет тартқыштың көмегімен өткізетін боласыздар. Неке осылай барлығын дайындап алдық. Және де бізге сүт қажет болады. Перец, қызыл перецтен қосатын боламыз. Тәтті бұрыш осылай мясорубкадан өткізетін боламыз тоже. Және де кинза бұл жерде. Кинза, сухой кинза болады. Және де күріш аз ғантай мөлшерде, дәл осындай мінекей көп мөлшерде, осы аз ғантай ғана мөлшерде күріш қосатын боламыз. Көп қоссаңыздар уже күріші езіліп кететін болады. Неке, содан кейін паприка қосамыз, татымына қарай тұз, және де сұйық май, және де чеснок қосатын боламыз. Неке, сиырдың жүрегі, және де құйрық майымыз бар, оның үстіне біздің перецімізді салатын боламыз, яғни болгар бұрышы, тәтті бұрыштан. Неке, ет тартқыштың көмегімен өткіздік, үстіне сұйық майымызды құямыз, және де паприкамыз саламыз. Күрішіміз бұл жерде жуылып, тазаланған күрішіміз міндетті түрде жуып қосыңыздар. Ешқандай да суға салып, оны жібітіп қоюдың қажеті жоқ. Бірден сала беріңіздер, жүрек піскенше біздің күрішімізде пісетін болады. Және де үстіне кинзамызды қосатын боламыз. Татымына қарай тұзымызды салатын боламыз. Тұзын кішкене көбірек сала беріңіздер, себебі бізде қазір сүтімізді ең соңда араластыра отырып салған кезде ол кішкене сүтке ауып кететін болады, кішкене ғана мөлшері. Сол себепті кішкене артық сала беріңіздер. Және де үстінен біздің чесногымызды салатын боламыз. Майда тор көзден өткізіңіздер міндетті түрде. Неке достар, барлығын салып болдық. Ең соңында біздің ет тартқышының көмегімен өткізілген пиязымызды салатын боламыз үстіне. Неке, барлық мөлшерін мен астына міндетті түрде жазып қоямын достар. Неке, енді жақсылап тұрып барлығын араластыратын боламыз. Исі сондай керемет боп шығып жатыр ғой. Астына барлығына приправаларымыз, әнде тұзымыз жету керек. Неке достар, барлығын қосып, араластырып дайындап алдық. Енді сүтті тек қана осы жарты бөлігіне ғана қоса отырып, бірден өзіміздің шекке салатын боламыз. Неке қараңыздар, бізге осындай баклашканың жарты бөлігі қажет, мына салғанға өте оңай болады. Және де мына жерде бізде қойдың бүйені. Яғни бүйен бізде томпақ, моншақ әсіп секілді доп-домалақ болып пісетін болады. Ал мынау бізде сиырдың ащы шегі. Неке, осындай жініш керек болады. Бұдан қазір біз орап, спираль тәрізді пісіретін боламыз. Неке, қараңыздар, мына ішінде кішкене ғана майы бар. Бұны аударып, жақсылап тап-таза қылып тұрып жуатын боламыз. Неке достар, сиырдың ащы шегінен бастайтын боламыз. Бұны қазір ішіне толтырып, спираль тәрізді орайтын боламыз. Ең бірінші осы баклашкамыздың көмегімен. Неке, бастамасын осылай басына тығып алатын боламыз неке. Неке, асырамыз кішкене қолымызға, ұстағанға ыңғайлы болатындай. Не, қолымызбен қыса отырып, неке, жарты бөлігін қаршымыздың, жарты бөлігін осылай ашып аламыз бірінші. Оның үстіне біздің сүтімізді құятын боламыз. Бәрін емес, яғни бөле отырып құямыз. Неке, аз ғана мөлшерін осылай құйып, араластырып аламыз. Сол үшін кішкене ғана тұзын артығымен сала беріңіздер. Кейін біз осы сүтті құйған кезде тұзымыз кеміп қалуы мүмкін. Неке, енді осылай сала отырып, қолымызбен баса отырып, шектерімізге салып алатын боламыз.
Неке осындай бөліктен салып аламыз. Мына жақтарын қазір шіппен байлайтын боламыз. Не, соңына дейін жеткіземіз кішкене. Бас жағын міндетті түрде жіппен байлап аламыз. Кішкене ғана бостау қыламыз. Қатты бос қылмаңыздар. Не, мына жағы қазір жіппен байланады. Қалған бөлігіне кішкене ғана салатын боламыз. Мінекей, достар, бізде бұл дайын болды. Қазір барлығын байлап, екі жағында байлаймыз да. Мынандай ұзын зубачистканы тығатын боламыз. Қазір қалған бөліктеріне салып аламыз. Мінекей, достар, біз сиырдың ащы шегіне осылай барлығын салып дайындап алдық. Енді спирал тәрізді ораймыз. Мінекей, екі жағын ғана байлаймыз. Және де бізге осындай үлкен зубачистка қажет болады. Мінекей, ен басынан, мына жағынан бастап тығамыз. Мына жаққа да өткізіп, былай қырды, былай өткізетін боламыз. Ал. Сылап кіргіз алатын боламыз. Не, барлығынан өтті. Енді тағы да түзулі жереміз. Және мынандай ауа шығып тұрғандардың барлығын осы зубачистканың көмегімен шығарып жіберетін боламыз. Не. Барлығын осылай салып, пісіретін боламыз. А піскені кезде бір қайнағаннан кейін көбігін алып отырамыз. А зубачисткамен тоже бізде де тесетін боламыз. Өйткені бізде ауа ол кезде де көп шығатын болады. Неке енді, достар, бүйенге салатын боламыз. Моншақ тәрізді жасаймыз қазір. Баклашкамыздың көмегімен саламыз. Қыттағы қысып. Тоже бір жәніне азғантай ғана сүтімізді құя отырып. Ішіне салатын боламыз. Сүтті бірден құя салмаңыздар, барлығына жететіндей. Өйткені бізде сүт мына біздің жүрегімізге сіңіп кетеді, сосын сүтімізді тартып алып қояды. Шетінен осылай салып отырсаңыздар, жеткілікті болады. Неге? Осылай бүйеніміздің барлығына салып шығатын боламыз. Мінекей, достар, біз бүйенге барлық осы әсіптің заттарын салып алдық, яғни жүрегімізді барлығын маринаттап. Енді кішкене осылай ауа шығып тұрған жерлерін тесіп шығатын боламыз. Мінекей, ауаларын шығарып, осылай барлық жерінен тесеміз. Суға салмай тұрып осылай бірінші тесіп аламыз, достар. Одан кейін барып қайнататын боламыз. Қайнаған кезде тағы да ауаларын шығаратын боламыз. Енді бұл бізде, яғни қазір моншақты болады, байлайтын боламыз. Мына жағынан бір, мынандай жерінен бір, осылай-осылай кете беретін боламыз. Неге? Көрдіңіздер ма? Барлығының мөлшерін бірақ бірдей қылыңыздар. Сонда біздің дастарханымызда өте әдемі көрінетін болады. Неге? Байлап аламыз осылай. Шығып қалған ауалардың барлығын кесіп, ауаларын шығарып тастайтын боламыз. Неке, достар, біз басын байлап алдық. Енді, неке, қандай формада қылсаңыздар да өз еркілеріңіз. Неке, мынадай қылсаңыздар да бұл, бірақ кейін кішірейеді, соны ұмытпаңыздар. Міне, мынадай қылсаңыздар да болады. Кішкене бұдан да дәуре қылсаңыздар да болады. Өз еркілеріңіз қандай форма қылғыларыңыз келеді, сондай формаға сала беретін боласыздар. Неке, мен осындай форма қылғым келеді, сол үшін осылай барлығын байлап шығатын боламыз орталарынан. Неке, көрдіңіздер ғой? Кейін біздің осы жерді кескен кезде осы жеріміз байланып, өте әдемі болып, моншақты болып тұратын болады. Артық жібімізді кесіп алып тастаймыз. Не, енді дәл осы формада тағы да біреуін жасайтын боламыз. Осылай барлығын жасап шығамыз, достар. Мінекей, достар, барлығын байлап шықтық. Бүйеннің мына артқы жағы, мінекей қараңыздар, артқы жағы жуандау келеді. Міне, көрдіңіздер ма? Жуандау. Сондықтан бұны қатты кішірейте алмайсыздар. Қатты кішірейтсеңіздер төрт бұрыштыға ұқсап қалады. Сол себепті
формасын дәл осындай қылсаңыздар жеткілікті. Неке, амнау ұжы кішкентай жағы болғандықтан кішірек қып жібердік. Неке, мынау артылған жағы. Енді осыны біздің зубочисткан көмегімен тесіп шығатын боламыз. Неке, тағы да ауасын шығаратын боламыз. Не. Содан кейін ғана біздің пешімізге қойып пісіретін боламыз. Неке, барлығын ауасын шығарып алдық. Енді пешімізге қойып пісіретін боламыз. Тастай су құйып, міндет түрде тастай суға салып, бір қайнағаннан кейін 30 минутқа басып қойып пісіретін боламыз. Мінекей достар, бізде әсіпіміз қайнап жатыр. Енді осындай болып тұрған кезде кесетін боламыз. Фонтан болатынан барлығы. Мінекей, тұрамыздар. Осылай біздің ішінде қалып қалған ауаларын шығаратын боламыз. Біз бағана салған кезде де тесіп салдық, оның өзіне де тағы да фонтан болуда. Және де көбігін жақсылап тұрып аламыз, өйткені көбіктер біздің осы әсіпіміздің сыртына жабысып қалатын болады. Содан жамал болып қалады, сол үшін көбігін жақсылап алып тастайтын боламыз. Қайта-қайта ала беріңіздер көбігін, өйткені бізде жүректен көбік өте көп шығатын болады. Мінекей, қазір қайтара алып жатырмын, алдында алған едім, қазір тағы да шығып жатыр уже. Өйткені көбіктер өте көп шығады. Ал неке достар, біз кеше әсіпімізді қайнап болғаннан кейін майға, кішкентай ғана май құйып, сковородкамызға екі бетін қорып алдық. Неке, барлығын осылай қорып шықтық. Неке, осындай томпақтау болып түсті. Енді біз зубочисткамызды алып тастаймыз. Новый зубочистка тығамыз. Томпақтарын қасына қойып шығамыз.